Сәлеметсіздер ме студенттер? Мен хирургия пәнінің оқытушысы Алимбеков Нұрмахан Есетұлы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қан кету, яғни уақытша қан кету кезіндегі екі алгоритм көрсетемін. Буындарды барынша бүгу арқылы уақытша қан тоқтату, екіншісі бұрау салу арқылы уақытша қан тоқтату. Зардап шегушіге келіп, бірінші уайымдамаңыз, тыныштандырамыз, мен сізге көмектесемін, мен кезекші фельдшер боламын, аты жөнім Алим Нұрмахан Есетұлы, қазір сізге шұғыл арада көмек көрсетемін, уайымдамаңыз. Жұғыт пен жастық шағын аламыз, науқастың жалпы жағдайы көзбен зерттеп, мойын жарақатында, яғни ұйқы артериясы жарақаттанған, қан көп шығуда, жастық шағын сол беті жарақаттанған, жастық шағын қоямыз, сосын оң қолын көтеріп, осы жұғытты алып, жасықшаны үстінен жұғытты айналдыра қысып ораймыз. Сосын қан кету жарқаттан орында қан кеткен тоқтаған көз жеткіземіз. Келесі шынтақтан, шынтақ буынынан төмен, яғни білек аймағында жарақаттанған, білек аймағынан қан кетуде артерия зақымдалған, немесе артерия мен вена екеуі шынтақ буынынан ішкі жағынан жасықшаны қойып, екінші қолымен қолын ұстап, жоғары қарай қатты қысып, сосын жұғытпен тартып орап, ұштарын бекітіп қоямын. Қан кету орнын тоқтағанын көз жеткіземін. Келесі зардап шегуші жарақаттанған, яғни бұғанасы сынып, бұғанасы артериясынан сыртқа қан кетуде. Бұл жағдайда ремен жағы жүгітімізді, эсмер жүгітін аламыз. Науқас зардап шегушінің екі қолын артқа қарай шегіндіріп, шынтағынан жүгітімізді немесе ременімізді қол жағдайында алып, шынтақ аймағына барынша қысып, бір-бірлеп тартып, байлап қоямыз. Егер зардап шегуші қолтық астында, яғни қолтық асты артериясына жасықша қойып, уақытша қан тоқтату, бұл кезде шынтақ буынынан немесе шынтақ буынына дейінгі аралықта жарақаттанған қан кетуде. Оған дейінгі қолтық асты артериясы. Қолтық асты артериясы бұл зардап шегуші сол қолы, сол қолының астына жасықшаны жақсылап терең батыра қоямыз, сосын қолын түсіреміз.